Ал арыстағы жойғын жарылыстан ауруханаларға жараланғандарда бөлек енді уланған адамдар келіп түсіп жатыр. Тіпті жағдай күрт төмендеген бір тұрғын Шымкенттің ауруханасына санавиациямен жеткізілді. Арыстан улан түскендердің саны 8-ге жетіпті. Дәрігерлер оның үшеуінің жағдай тұрақталып, үйлеріне қайтарылғанын айтады. Барлығы да газдан, түтінмен будан уланған екен. Сондай-ақ жойқын жарылыстан денесінің 12% күйіп қалған бір адам санавиациямен жеткізілген. Екінші дәрежелі күйік алған науқасқа қазір барлық ем көрсетіліп жатыр. Ал санитарлық дәрігерлер зардап шеккендер арасында инфекциялық аурулардың тарамауын бақылауға алған. Тіпті ол үшін азық-түліктер мен судың құрамын тексеруді бастап кетіпті. Әсіресе мамандар Түркістан облысында 40 градус көтерілген ауа температурасынан адамдарға зиян келеме деп алаңдап отыр. Сондықтан халық арасында өзін қалай ұстау керектігін түсіндіруде.